Ассаляму алейкум, қош келдіңіз каналыма. Бүгін осындай бала кезінен сүйсініп жейтін коржды бірге жасайық. Құрамына кіретін барлық заттарды описание бөлімінде жазамын. Ең біріншіден айранды алып, оған ас содасын қосайық. Жақсылап араластырып, разрыхлитель қосатын боламыз. Содан кейін қантты қосып, жақсылап ергенше араластырып, үстінен сұйық майды қосамыз. Сливочный маслоны ерітіп қосуға болады сұйық майдың орнына. Қамыры жұмсақ болу үшін ұнды електен өткізіп қосамыз бірнеше мәрте. Содан кейін қолымызбен қамырды елейміз. Қамыры жұмсақ, қолға жабысатын болады, ұнды сеуіп, енді оны дастарханның үстінде біріктіреміз. Бұл рецептпен жасап көрсеңіз, 1,5 килограммдай корж шығады. Ал егерде азырақ жасағыңыз келсе, рецепті 2-ге бөліңіз. Қамырымыз дайын болды, 2-ге бөліп, кезекпен жаятын болам. Жұқа жаймаймыз. 1 миллиметрдей қалыңдықта болу керек. Стандарт бойынша диаметрі 12 болу керек. Ал сіз өзіңізге ұнаған формамен кесіп алсаңыз болады. Кесенің де көмегімен кішірек жасап көрдім. Пергамент төселген листке бәрін дізіп қойып шығамыз. Енді үстіне айранды жағып шығайық. Қызып тұрған пешімізге 200 градуста 15-20 минутқа қоямыз. Ал корждарымыз дайын болды. Қараңыздар, қандай әдемі болып шығады. Өте керемет, жұмсақ, нағыз бала кезіңізде сүйсініп жеген корждың бірі. Қараңыздар, қазір бөліп көрсетейін. Өте жұмсақ болып шығады. Міндетті түрде жасап, жанұяларыңызды қуантыңыз. Бұндай коржды жеген де арманда, жемеген де арманда. Ауызға салсаңыз, нағыз еріп кететін корждың бірі деп есептеймін. Ал сіз коржды ұнатасыз ба? Комментария бөлімінде жазып кетсеңіз болады. Сізге видео ұнаса лайк басып, міндетті түрде тіркеліп қойыңыз, мені жоғалтып алмас үшін. Комментария жазыңыз. Бұл видеоның дамуына үлкен үлес қосады. Қазақ каналын бірге дамытайық. Сіздермен болған Алия. Келесі видеода аман саулықпен кездескенше.